Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды облысындағы медицина мекемелеріне 70 шақты маман жетіспейді. Маман жетіспеушілігі бүгін облыстық әкімдікте талқыға салынды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай жолға шыққан тәуелсіз Қазақстан пойызы Қарағанды қаласына аялдады. Ерекше құрамды қала тұрғындары қуана қарсы алды. Қарашаның бірінен бастап облысымызда азаматтық қорғау күштерінің қызметкерлері күшейтілген режимге көшті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Аймағымызда дәрігерлер ауылдық елді мекендерде қызмет атқарғысы келмейді. Статистика бойынша соңғы 9 айда облыста 70 медицина маманы жетіспейтіндігі анықталған. Жыл соңына дейін бұл көрсеткішті 60-қа дейін төмендету жоспарлануда. Медицина саласындағы мәселелер облыс әкімдігіндегі жиында қарастырылды. Ауылдық елді мекендерге мамандар жұмысқа жіберу үшін олардың әлеуметтік жағдайын қамтамасыз ету қажет. Оның ішінде жас мамандарды баспанамен қамту ең өзекті мәселенің бірі. Жергілікті билік дәрігерлерді елді мекендерге тұрақтандыру үшін түрлі шараларды қарастыруда. Мамандардың пікірінше елімізде 14 мың медицина қызметкері жетіспейді екен. Кроме того, для оказания государственного объема... Жас мамандарды елді мекендерде тұрақтандырып баспана алу үшін қосымша бір рет көтерме жәрдемақы төленеді. Сондай-ақ жас мамандарды жұмыспен қамту мақсатында аудан қала әкімдерімен жылда жәрмеңке өткізіледі. Биылғы жылы ауылдарда дәрігерлік мамандығымен жұмыс істеуге 28 жас барған. Қарағандыға басқа өңірлерден жоғарғы оқу орнын бітірген 32 дәрігер келді. 2014 жылдан бастап медициналық мекемелер қосымша мамандар даярлауды қолға алды. Қарағандыда алдағы 2 жылда сирек мамандықтар азда болса кездеседі. Ақ халатты жандарға ауылдық жерлерде қосымша ақы төленеді. Кейбір аудандар дәрігерлерге тұрғын үйде берген. Ағымдағы жылы министрліктен бөлінген қаржыға Жаңарқа ауданында ескі ауылдық дәрігерлік амбулаториясы жөнделіп, жас отбасыларға берілді. Бұрынғы емхана жөнделіп, 4 отбасыға беріледі. Атқарушы билік ауылдарда жетіспейтін мамандармен қамтуды көздегенмен, бұл мәселенің әзір шешілетін түрі жоқ. Атап айтқанда, Теміртауда 20, Балқашта 17, Жезқазғанда 10, Сәтбаевта 8, Қарқаралы және шет аудандарында әрқайсысында 6-дан, Жаңарқа ауданында 5 маман жетіспейді. Аймақ басшысы жергілікті атқарушы органдарға медицина мамандарына баспана тауып беруді міндеттеді. Обеспеченность кадрами там, если медициналық мекемелерді жұмыспен қамтуда республика бойынша біздің облыс алда келе жатыр екен. Себебі бізде медицина университеті бар, сондықтан 100% көрсеткішке жетуге болады ғой. Сала басшыларына осы жағын ескеруді тапсырамын. Сонымен қатар облыс әкімі мемлекеттік және жекеменшік мекемелер бірлесіп дәрігерлерге тұрғын үй салып беру жолдарын қарастыру керектігін атап өтті. Әкім Америка саясаткері Дональд Трамптың капиталын құрылысқа салып және сол үйлерді сатып пайда тапқандығын мысалға келтірді. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Теміртау қаласына жұмыс сапарымен барып қайтты. Ағымдағы жылға сараптама жасап, Теміртау қаласының ішкі істер басқармасында кездесу өткізді. Сапар барысында алдымен нөмірі 6-шы полиция бөлімшесіне ат басын тіреді. Әкімнің орынбасары өткізіп жатқан кездесуге Саран, Шахтинск, Абай және Бұхаржо аудандарының жергілікті полиция қызметкерлері қатысты. Жергілікті полиция бөлімшесінің басшысының айтуы бойынша соңғы жылдың 9 айы бойынша ауыр құқық бұзушылық әрекеттері 9,2%-ға азайған, көлік апаттары 15%-ға кеміген. Анығырақ айтқанда, бұл көрсеткіш 656-дан 556-ға түскен. Результаты работы непосредственно при вашем участии были рассмотрены. Ағымдағы жылы қылмыстық әрекеттер әлде қайда азайған. Көлік апатында адам өлімі 18%-ға кеміді, яғни 124-тен 102-ге түскен. Ал жарақаттанғандар саны 15%-ға, яғни 197-ден 680-ге төмендеген. Көп кездесетін мәселелерді шешуге арналған ішкі істер департаменті 2017-2019 жылдарға арналған кезеңді жоспар дайындаған. Облыстың бюджет қорында полиция учаскелерін жөндеу жұмыстарына автокөліктермен қамтуда қарастырылған. Аталған барлық шаралардың түпкі мақсаты қылмыстық әрекетті азайтуға, жұмыстың тиімділігін арттыруға және құқық қорғау органдарының жұмысын жеделдетуге арналған болып табылады. Как работает местный? Какие у вас там внутри там? Бүгінгі таңда әрине қылмыстық әрекетпен күресте алдымызға жан салмаймыз. Оған қатысты барлық жағдайлар жасаудамыз. Былтырғы жылмен салыстырғанда көрсеткіштер айрықша өзгерген. Әлі бірталай жұмыстар жүргізілуде.
Кездесудің қорытындысы бойынша әкімнің бірінші орынбасары Теміртау қаласының жергілікті полицей бөлімшесінің басшысына Қарағанды мен Теміртау қалаларында аймақтық полицей бекінісін орнатуды тапсырды. Грузия мемлекетін негізге ала отырып, дамыған елдің қатарынан қалмау керек екендігін айтып кетті. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тәуелсіз Қазақстан пойызы шаһарымызға ат басын тіреді. Республикалық акция аясында жолға шыққан қайырымдылық керуенін қарағандылықтар құшақ жая сырнайлатып қарсы алды. Құрамның келесі аялдамасы Ақтоғай ауданында болмақ. Тәуелсіз Қазақстан пойызы республикалық акциясы тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған ауқымды іс-шаралардың бірі. Теміржол көлігін күтіп алуға қала тұрғындары жұмыла кірісті. Вокзал алаңында ине шаншар жер болмады. Игі шара барысында арқамыздың танымал музыканттарының орындауымен ән шырқалып күй тартылды. Сонымен қатар шаһарымыздың ардагерлер кеңесі атынан мерекеге арнайы келіп отырған Бүркіт Ешжанов сөз сөйледі. Астанамыздан келе жатқан үлкен көш. Осы тоқтап, ат басын тоқтатқаны біздің қарағандықтар үшін үлкен қуаныш. Қарағандыға ат басының келуі оның үлкен себебі де. 40 күннің ішінде құрам 35 елді мекенді араламақ. Мақсаты тәуелсіздік жылдарындағы жетістіктерді халықпен бөлісу, қазақстандықтарды мазалаған мәселелерге ортақтасу. Жолға барлығы 270-ге жуық түрлі сала өкілдері шыққан. Оның ішінде мәжіліс депутаттары, түрлі құзырлы орган өкілдері, дәрігерлер мен заңгерлер. Олар аялдаған станцияларда дәрігерлік, қоғамдық қабылдаулар, консультациялық кеңестер беретін болды. Сонымен бірге әлеуметтік мәселе, мынау зейнетақы мәселесі, жалпы ауылда, елде шешілмей жатқан әлеуметтік мәселелер болса, соларды шешуге біз атсалысамыз. Өйткені 7 министрліктің, 3 ұлттық жаңағы компанияның өкілдері осы жерде, басшылар, білікті мамандар. Сондықтан біздің бұл акциямыз бірінші жағынан той болса, қазақтың тойы ешқашанда тоқтамаған, бұл бірлікке, бұл біздің мәдениетімізге, өсіп дамуымызға, сол өнерімізге бәріне қажет болатын болса. Тәуелсіздік Қазақстан пойызының жолаушылары енді ауыл аймақты аралап тұрғындарды толғандырған мәселелердің шешімін іздейді. Және түрлі қайырымдылық шаралар өтеді деп көздеген. Қайырымдылық керуенінің келесі аялдамасы Ақтоғай аймағында болмақ. Ұйымдастырушылардың сөзінше құрам 14 желтоқсан күні Алматы қаласында табан тірейді. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тақырыпты жалғастырамыз. Тәуелсіз Қазақстан пойызымен Қарағандыға келген үгіт насихат тобы қоғамдық қабылдау өткізді. Жергілікті шенеуніктерге көңілі толмаған шағымданушыларды құқық қорғаушылар мен парламент депутаттарынан құралған комиссия қабылдады. Аталмыш шара бойынша облыстық Нұр Отан партиясының филиалына әзірге 15 адам тіркелген. Онат Қайса 75 жаста, Моңғолияның еңбек ардагері, елімізге 2012 жылы келіп азаматтық алған. Алайда зейнетке Моңғолиядан шыққандықтан зейнетақысын сол елден алып келеді. Енді Онатаға көрші мемлекет Моңғолияға телмірмей, зейнетақысын Қазақстанның өзінен алғысы келеді. Бүгінде 8 баласы бар, ал 4 баласы жұмыссыз үйде бос отыр. Тіптен орыс тілден өзге 3-4 тілді білетін балалары да жұмысқа тұра алмай келеді. Ақсақал үгіт насихат тобының құралған комиссиясынан осыны мәселелерді шешіп беруді сұрады. Пенсия жөнінде ренжіп келген бірінші, екінші, мысалы Түркістаннан тауысқан, жоғарғы мектеп тауысқан балаларымда жұмыс жоқ, үй жоқ өзімде. Қуат алғам жоқ, 2012 жылы келген, осы жайында ренжін кіреп келдім. Ал бірақ сосының бәрін шешіп береміз деп жаңа бастықтар ұстық болды. Тәуелсіз Қазақстан пойызы 43 күн бойы елімізді аралап, 140-тан астам іс-шара ұйымдастырады. Сондай-ақ 33 қоғамдық қабылдау шараларын ұйымдастырмақ. Облыстық Нұр Отан партиясының ғимаратында құқық қорғаушылар мен депутаттардан құралған комиссия көптеген адамның шиеленіскен мәселелерін қарастырды. Олардың көпшілігі шенеуніктердің жауапсыздығы мен құқық қорғаушылардың әділетсіздігінен зардап шеккен. Қоғамдық қабылдауға жылжымайтын мүліктерін жекешелендіруге және баспана кезегінде тұрған азаматтар көбірек тіркелген. Біз мына жерде отырған адамдардың барлығы өзінің істерінің маманы, жаңағы сұрақты біз бүгін шүгесіне дейін соны зерттеп біліп отырамыз. Әрі ма, бұл біздің кездесуіміз қазір сізбен отыр.
10 минуттан кейін бітпейді. Егер сұрақтарыңыз болатын болса, сіздің телефондарыңыз бар, жаңағы бар, біз оны біліп, соны әрі қарай жеткізіп береміз. Комиссия мүшелері арыздарды қарап, жергілікті партия өкілдері мен құқық қорғау салаларына мәселен шешіп беруді талап етеді. Қоғамдық қабылдау 2 күн бойы өткізілмек. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Биыл Қарағанды облысында 2 ай ішінде 200-ге тарта өрт оқиғасы мен суға кету бойынша 2 факті тіркелген. Бұл мәліметтер облысымыздың төтенше жағдайлар департаментінде өткен брифингте айтылды. Аймағымыздың азаматты қорғау күштерінің мүшелері қарашаның бірінен бастап күшейтілген режимге көшті. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Брифинг барысында қыс айларында ықтималдығы жоғары төтенше жағдайлардың алдын алу шаралары да қарастырылды. Атап айтқанда түтінге улану көктайғақ кезіндегі оқыс оқиғалар да бар. Сондай-ақ бүгінде аймағымызда өрт оқиғалары өткен жылмен салыстырғанда 7%-дан асқан. Нәтижесінде аймақ бойынша 8 бала өлімі тіркелген. Оның басым көпшілігі тұрғындардың жылыту құрылғыларын дұрыс қолданбау кесірінен болған, дейді төтеншеліктер. Здесь необходимо ответить, что все зарегистрированные случаи связаны с нарушением правил пожарной. Келеңсіздіктердің басты себебі тұрғындар өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамағандықтан болады. Бүгінде пешті дұрыс пайдаланбау нәтижесінде 22 өрт пен электроқұрылғыларды дұрыс қолданбау кесірінен 7 оқыс оқиға тіркелді. Нәтижесінде аймақ бойынша 36 адам мерт болған. Биыл аймағымызда балық аулау нәтижесінде бірнеше оқыс оқиғалар тіркелді. Мәселен, Осакаровка ауданында 2 адам суға батып кеткен. Құтқарушылардың пікірінше, суға кетудің басты себебі азаматтар қарапайым сақтық шараларын жете білмеуінде. Мамандар шара аясында бірнеше сақтық ережелер атап өтті. Сол себепті Қарағанды облысындағы балық аулайтын және де мұз үстімен жаңа көліктерін жүргізгісі келетін адамдардың барлығына ескертеміз. Мұз әзіргі таңда қатпайды. 90 айысыз бізде мұз қатқа Қарағанды облысында толық қатып бітпейді. Сол себепті қауіпсіздік ережелерін сақтаса екен дейміз. Төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында бүгінде аймағымызда 19 құтқару командасы, ауа райын хабарлайтын 5 телеарна мен бірнеше техникалық құралдары жұмыс атқарады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар қызметкерлері аймақ бойынша оқыс оқиғалардың алдын алуда апталықтар мен айлық шаралар өткізіліп тұратындығын мәлімдеді. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Хабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасым Аманжоловтың 105 жылдық мерейтойы қаламыздағы көп салалы гуманитарлы техникалық колледж қабырғасында аталып өтілді. Аталмыш білім ордасының қазақ тілі мен әдебиеті бөлімі әдеби сазды кеш ұйымдастырды. Іс-шараға қаламыздың жас ақындары құрметті қонақ ретінде шақыртылған. Қасымның 100 жылдық мерейтойы республика көлемінде 2011 жылы тойланған болатын. Шаһарымызда дауылпаз ақынның ескерткіші орнатылып, түрлі әдеби шығармашылық жобалар тұсауын кескен болатын. Ал ақынның 105 жылдығына арналған әдеби кештің бірі көпсалалы гуманитарлық техникалық колледжінде өтті. Шараға арнайы шақыртылған қаламыздың жас ақындары студенттермен Қасымның өмірі мен шығармашылығына қатысты түрлі деректермен бөлісіп, ақынға арнаған өз өлеңдерін оқып берді. Қанат берді. Жақсыға құштар жаным, бізгелікке бар жігер құштарын адым, амалғанша сұма жалым бұрша бермей кетіп барады ішімде шарманым. Жасын әркіп тұрауына баспан әрең, үлгірім бе қоштасы бастана мен, сағын ғана ақтарам, құрық көйтсін құрықтысы келгендер баспана мен. Колледж студенттері де ақынның өлеңдерінен үзінділер оқып, Қасым Аманжоловтың әндерін шырқады. Білім ордасының тәрбиеленушілері сахналық қойылымда дайындапты. Ұйымдастырушылар аталмыш шара ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына да орайластырылғандығын айтады. Бұл кеш ұйымдастыру негізінде біздің қазақ тілі әдебиеті және мамандығы
бойынша студенттердің шығармашылығын шыңдау мақсатында және осы мектеп оқушыларының да кәсіптік бағдар беру жұмысы бойынша да жасалып отыр. Енді осындай өнерсүйер жастарымыз барда осы Қасымның есімі мәңгілікке сақталады деген сенімдемін. Колледж ұстаздары Қасым Аманжоловтың мерейтойына орай мектеп оқушыларының арасында эссе жазудан байқауды ұйымдастырған көрінеді. Ұйымдастырушыларға 50-ден астам үміткерден қазақ тілімен қатар орыс, ағылшын тілдерінде де жұмыстар келіп түскен. Жазба жұмыстарының қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер әдеби кеш барысында марапатталды. Кәсіптік бағдар беру мақсатында бірінші орын иегерлеріне оқуға түсу барысында жеңілдіктер қарастырылған. Алмас Мұсабеков, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.